Kajet kuşatta üyde otur bağalıңız. Oğan elimizdeki elektrondik kizmet jüyesi mümkündük beret. Mamandar EGOV jüyesi iske kosılgala, halka kizmet kürsetu ortalıklarında uzun sonlar kezekte seyildi deydi. Kazakistan elektronda kizmet körsetüde әлемде алдыңғы қатарлы елдер санында келеді. Бүгінде EGOV Mobile қосымшасын пайдаланатын азаматтар саны артқан. Халық бұл игілікті қалай пайдаланып жүр? Әріптесім Жансая Дүйсенқұл портал пайдасын қарапайым тілде жеткізіп көрсін. Онлайн, офлайн. Көз үйренген қызметтің осы екі түрі қазір өзекті. Өзіңізге қажетті құжатты алу қиынға соқса, онлайн жүйеге жүгінсеңіз болады. Бастысы сандалмайсыз, уақыт пен қаржы үнемдейсіз. Тек арнайы қосымшаңыз болса болғаны. EGOV Қазақстан Республикамыздың электрондық порталы арқылы мемлекеттік қызмет түрлерін алуға болады. EGOV Mobile мобильдік қосымшасы арқылы, Сон мобильдік қосымшасы арқылы, сонымен қатар Каспи и Халықбанк приложениесі арқылы да мемлекеттік қызмет түрлерін алуға қол жетімді. Мұның бәрі халыққа қызмет көрсету орталықтарына келіп атқан азаматтардың саны мейлінше азайды. Яғни статистикаға жүгінетін болсақ, айына 1500 азаматтар келетін осы бөлімге. Қазіргі таңда 300-400-ге дейін түсті. Бұның салдары біздің азаматтар мемлекеттік қызмет түрлерді электрондық жүйеде өз еркімен құжаттарын алып жатыр. Елімізде ай сайын 2,5 миллионға жуық адам EGOV Mobile қосымшасын қолданады. Халықтың қажет құжатын керек кезде табатын ортадағы дәнекер портал. Бүгінде бір ғана қосымша EGOV Mobile қосымшасы арқылы 100-ден астам қызметтерді ала аласыз. Барлық құжаттарыңыз осы қосымшада жүктелген. Кез келген уақытта, кез келген жерде өте қолайлы. Уақытты үнемдеуге таптырмас мүмкіндік. Онлайн болсын, офлайн болсын, қажет құжаттардың даптайын болғаны жақсы. Өткен дәуірмен жаңа дәуірдің ортасындағы кезең қазір. Халыққа қызмет көрсету орталығына көп алғыс білдіргім келеді, өткені өте жылдам және әрқашанда көмек береді. Жер жобалау қызметін алудам, соң қызметкерлеріне көңілім толады. Жақсы атмосферасы, бәрі жақсы. Барлығы ұнайды. Халық үшін барлығы қолайлы ма? Өте қолайлы. Жылдам, әртес бір жерден келесің, қайтасың. Жалпы мен бүгін удостоверение алуда болдым. Негізі удостоверение алу жылдам болды. Қайсысы ыңғайлы сіз үшін? Мен үшін офлайн шығар, себебі бетпе-бет кездесу не болса да ыңғайлы. Байқағанымыздай онлайн жүйені енгізсе де офлайн қызметке жүгінетіндер жетерлік. Қағаз құшақтап үйреніп қалған ағайынның басым бөлігі электронды нүктеден көрі менеджердің бетпе-бет берген ақпаратын қалайды. Айтпақшы, жүйе орнатылғалы адам істейтін біраз жұмысты құрылғы жүзеге асырады. Қазіргі таңда біз электрондық жүйеге ауысқалы жұмыс орындар бар, сол жұмыс орындарымен қызмет атқарып жатыр. Себебі үлкен буынды азаматтар бар, ол азаматтар бізге халыққа қызмет көрсету орталығына жүгінеді. Біз ол кісілерге толығымен мемлекеттік қызмет түрлерін өзіміз алып береміз, бірақ сонымен қатар және электрондық нұсқада алу жолын сілтейміз, көрсетеміз. Тегін дүние жоқ, қызметтің құнын талап ететін құжаттар да бар. Ақ қағазға атыңыз бен ақпарат жазылған ақпарақтары суытпай алу үшін жалпақ тілмен айтқанда құн салығын төлейсіз. Бұл процеске жүгінетін қазақстандық көп. Жансая Дүйсенқұл, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.